Стив, қайғыңға губка түсіп кетті. Мен оған сенімді. Иә, мен де қазір алып беремін. Опс. Ой, Стив. Окей. Бұл күзде болды. Оу, иә. Бұл не заттар? Ха-ха, олар билеп жатқан сияқты. Жоқ, Стив, олар билемейді, олар азап шегеді. Судың бәрі губканың ішіне, оны шығар. Жарайды, Алекс, мен оны қазір алып келемін. Тездет. Жарайды, жақсы болады. Жақсы болады, шыда. Олар жұмыс істемейді. Өппе. О, жоқ. Жүзу, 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 жүзу. Сәлем, достар! Егер саған осы видео ұнаған болса, осы видеоға 50 лайк тез жинап таста. Сосын біз тағы да келесі бөлімді шығаратын боламыз. Подписка бәрін басып және колокольчикті басып кет, чтобы сен келесі видеода бірінші көруің үшін. Я осы видеоға лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Zombie Apocalypse.